Тасты талқандап, жерді жыртқандар, табиғаттың тұтастығына қол сұғып, қоршаған ортаға залалы тиетіндер азаймай тұр. Баяғы кеңестік жүйеге қайта оралып, жер қойнауын шағын топтың ғана игілігіне айналдырғысы келетіндер бар. Үкіметтің кеңейтілген отырысында осылай деген мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, үкіметке бұл салада тәртіп орнатып, заңсыз берілген кен орындарын мемлекет меншігіне қайтару үшін тиісті шаралар қабылдауды тапсырған болатын. Мәселен, жыл басынан бері тек Түркістан облысында жер қойнауын заңсыз пайдаланған 150-ге жуық азамат анықталып, оларға қатысты 63 әкімшілік 19 қылмыстық іс қозғалған. Мәселен, ұшығуына не себеп, заңды белшесінен басқандар кім? Түркістан облысында заңсыз карьер қазушыларға қарсы күрес қалай жүргізіліп жатыр? Бірге саралап көрелік. Бұқаралық ақпарат құралдары еркін болу керек. Билік пен халықтың арасындағы тиімді байланыс арнасы бола отырып, елдегі қордаланған мәселелерді көтер алады және көтеруге міндетті. Қасым-Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Құрметті көрермен, тікелей эфирде халық сөзі қоғамдық саяси ток-шоуы. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымызға қатысты айтар ойыңыз не қояр сауалыңыз болса, міндетті түрде экранда көрсетілген нөмірге қоңырау шалыңыз. Сонымен қатар хабарымыздың онлайн сауалдама қызметі де әдеттегідей жұмыс істеп тұр, яғни төменде көрсетілген QR-код арқылы сіз бүгінгі күннің арнайы сауалына жауап бере аласыз. Ендеше, карьерлерді заңсыз игеруді тоқтатуға бола ма? Сауалнаманың қорытындысын хабардың соңында міндетті түрде жариялайтын боламыз, сондықтан да белсенділік танытып отырсаңыздар болады. Ал мен сіздерді студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныстырып өтсем. Үсен Сазанбай Түркістан облысының кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының жер қойнауын пайдалану бөлімінің басшысы. Ғалымжан Райымбек, Түркістан облысы полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, табиғат қорғау тобының инспекторы. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді сұхбатымызды бастамас бұрын экранға назар салсақ деп едім. Біздің тілшілеріміздің бүгінгі тақырыпқа орай дайындаған арнайы бейне сюжеті бар еді. Құрылыс қарқыны жоғары Түркістан өңірінде қазір салынып жатқан үймен жол көп. Алуға наса қажет құм мен қиыршық тасқа нарықта сұраныс жоғары. Сондықтан бүгінде жер қойнауын заңсыз қазатындардың қатары көп. Құзырлы органдар жыл басынан осындай 63 деректі анықтапты. Бүгінгі күнге дейін полициямен 19 қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Заңсыз жер қойнауын пайдалану бойынша 142 тұрғын анықталып, 100-ге тарта техника айып тұраққа қойылды. Сондай-ақ 63 әкімшілік іс қозғалып, экология департаментімен 24 хаттама толтырылды. Полиция табиғат тонаушылармен күресті күшейткенмен заңның солқылдақтығын пайдаланғандар бәрібір айылын жияр емес. Облысымызда сот экологиялық сараптама жүргізетін сарапшылар жоқ, әрі құзырлы органдарда кінәлілерді жауапқа тартайын десе, құрығы қысқа болып отыр. Сондықтан көбіне тек құм тасыған көліктің жүргізушісі ғана жауап береді екен. Сараптамалар фактически жүргізілген жоқ. Барлығы тоқтап тұрды, сметалық құжаттар қажет болды оларға, сарапшылардың келіп кетуі қажет болды. Екі министерсі бөлініп кеткеннен кейін барып, осы құзырет қалып қойды. Бұрында қаулы болған үкіметтік, оны бұзып, кейінгі бір жылдан кейін ол қаулы күші жүрді енді. Түпкілікті нәтижеге жетіп отырған жоқпыз. Бұл жерде сіз тек қана көлік айдаушыны жауапқа тарттыңыз да болды. Бірақ та осы жұмысты былай енді көлік айдап жүрген адам ол жалдап алады ма, такси есебі ма? Оның келісті ақшасын төледі, ол машинасын артында барды, жеткізетін жеріне жеткізіп берді болды. Осы тұрғыда мекемеаралық жиынның маңызы зор. Мәселемен бірігіп күресуге бекінген жауаптылар заңды қатаңдату жайын талқылады. Осыған қарағанда жағымды өзгерістердің ауылы алыс емеске ұқсайды. Қазір мына біздегі өнеркәсіп және құрылыс министрлігі бар. Сол министрліктің ішінде геология департаменті бар. Сол геология департаменті қазіргі кезде құзыр бермекші. Жергілікті атқарушы органдарға. Қазір енді бұның бәрі жоба ретінде, егер де бізге сондай құзыр берсе, бізде толыққанды қолымыз шешіліп, біз бағанағыдай рейдтерге шыға аламыз, іс-шаралар ұйымдастырып, тексерулерге барып, барлығын былайша қарағанда бір қолымызбен лицензиямен, екінші қолымызбен өзіміз тексереміз. Бүгінгі таңда облыс аумағында кең таралған пайдалы қазбаларды өндіретін 193 жер қойнауын пайдаланушы бар. Олар 84 келісімшарт және 109 лицензия негізінде жұмыс жасайды. Мхм.
Мінекі, бір қолымызбен лицензия беріп, екінші қолымызбен өзіміз тексеріп жүргіземіз деп отыр, я? Арнайы жаңағы жер қойнауын занды пайдаланушыларға, я? Осы жайлы сен, мырза, жалпы толығырақ айтып өтсең, Түркістан облысында барлығы қанша жер қойнауын пайдаланушы бар, және олардың жұмыстары қалай реттеледі, қалай бақыланады? Біздің облысымызда қазіргі таңда 191 кең таралған пайдалы қазбаларды өндіретін жер қойнауын пайдаланушылар бар. Оның 84-ті лицензия негізінде жұмыс істейді. 84 келісімшарт негізінде, 107-сі лицензия негізінде жұмыс істейді. Олардың көбісі Сайрам, Сауран, Ордабасы аудандарында орналасқан. Бізде өзіміздің ереже бар. Жылына бір рет барып мониторинг жүргіземіз, зерделеу жаңағы лицензиялық міндеттемелерді, келісімшарттық міндеттемелерді қалай орындап жатқаны туралы. Бізде 23 жылдың соңғы айларында мониторинг жұмыстарын жүргіздік. Жаңағы маршрутер маманы дейді. Бізде мемлекеттік сатып алу арқылы ол мамандық, жаңағы жерді қанша қазылды, қанша тереңдікте қазылды, сол бойынша есептейтін мамандығымен біз 23 жылы 100 кен орынды зерделедік. Оның 63-інде кемшілік анықталып. Негізі қандай кемшіліктер анықталып жатады? Негізі кемшіліктер өздерінің территориясына асып кеткендері бар, тереңдігі көп қазып жібергендері бар. Заң бойынша тереңдігі 15-20 метрге дейін өзі хаттама болып бекітіледі. Мынау Алматыда оңтүстікке жер қойнауы деген департамент бар. Сол геологиялық департамент, солар өздері протокол бекітіп, қанша тереңдікте қазады, жылда қанша куб алады. 8 ГР деген отчет бар, сол отчет бойынша тексерілді. Біз 63-нен кемшілік анықталып, қазіргі таңда экология департаментімен оның залға көлемдерін, шығындарын есептетілді. Қазіргі таңда хабарлама беріп, қазір 10-15 өз еркімен төліп, міндеттеме алуда, шығындарды төліп, одан бөлік келтірілген залал шығындарын төліп, қазған жерлерін қалпына келтіруге 3 ай міндеттеме алып, өздері бізге хабарлама жіберіп, солай жұмыс істелуді. Ал қалғандарын сот, экономикалық сотқа беріп атыр қазіргі таңда. Алда уақытта қосымша тағы хабарланады. Одан бөлік біз әр жылдың сәуір айында жер қойнауын пайдаланушылар ЛКУ есептейді, лицензиялық шарттарын сақталуын бойынша отчет тапсырады. Сол бойынша мониторинг жасаймыз біз, зерделеу. Жер қойнауын пайдаланушылардың біраз бөлігі өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына төлемдер істейді. Одан бөлік Қазақстанның мамандарын даярлауға төлейді. Сондай-сондай біз несін анықтап отырамыз, зерделеп отырамыз. Қазіргі таңда жұмыс атқарылып жатыр. Жақсы. Жалпы енді жер қойнауын пайдаланушыларға нақты қандай талаптар қойылады? Ол талаптар енді лицензия берер алдын талқыланады ғой, иә? Иә, ол барлық сараптамадан өтеді. Ол бойынша бірінші жер қойнауын пайдаланушы барлайды, жаңағы өзінің алатын жерін министерствадан, өнеркәсіп және құрылыс министерствадан жер қойнауын пайдалану бағдарламасы бар, қорын басқару бағдарламасы. Сол жерге интерактивный карта дейді, сол жерге іледі, сол жерден іліп, содан кейін барлауға лицензия алады. Сол жерде қанша метрде жатыр, қанша көлемде бар, соның бәрін құзырлы органдармен келісімдеме алады. Содан кейін бар бізге кодекстің 204-ші бабы бойынша, жер қойнауын пайдалану туралы кодекстің 204-ші бабы бойынша өтініш жібереді. Сол өтінішке біз қарап, құзырлы экология, табиғи ресурстар басқармасы, өнеркәсіп қауіпсіздік департаменті, Арал-Сырдария бассейндік инспекциясы әрқайсысы өз тарапынан келісімдеме береді. Мысалға айтып өтсек, план горных работ дейді, Таукен жұмыс жоспары дейді, сол жерде өздері айтылады. Жоспар бар, сол қанша тереңдікте қазылады, экологиялық зардабы қалай, барлығын өз құзырлы органдармен келісімдеме алып келгеннен кейін біз тараптан лицензия беріледі. Ал лицензияның шарттары бар өзінің. Жылдық инвестиция көлемі бар, қанша карьерге қанша шығарады. Жердің пайдалану ақысы бар, одан бөлік пайдалы қазбалар өндіру салығы бар. Салық салынады. Иә, салық салынады. Әр шатаспасам, әр кубына 100 теңгеден бе есептеледі. Кең таралған пайдалы қазбалар біздің өзіміздің беретін лицензия. Сондай-сондай міндеттемелері бар. Демек, барлық құм, қиыршық, тас өлшенеді ғой? Өлшенеді. НДПИ дейді, жаңа жер қойнауын пайдалану салығы.
республиканский бюджет көтседіл. Оны жылда біз мониторинг жасап отырамыз. Жаң, ЛКВ отчет дейді оны. Жаң, оңтүстікқа жер қойнауына тапсырат. Әр жылдың 33 сәуірінде. Жақсы. Береді, біз оны қарап. Түсінікті. Енді лицензиясы қолдарында болмаса да, жер қойнауын пайдаланып жатқан енді азаматтар баршылық Түркістан облысында, иә? Жалпы енді Ғалымжан Мырза осы жайлы толығырақ айтып берсеңіз, Түркістан облысында жыл басынан бері жер қойнауын заңсыз пайдаланған қанша азамат ұсталды, оларға қанша қандай жаңағы жаза қарастырылды, қанша айыппұл салынды? Түркістан облысы бойынша жер қойнауын заңсыз өз бетінше пайдалану 12 қылмыстық іс дерегі тіркеліп, қазіргі таңда ол сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Арнайы эксперт мамандар шығындарды өлшеп, болғаннан кейін сотқа жолданатын болады. Қазіргі таңда жыл басынан бері 12 қылмыстық іс сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Және де әкімшілік құқық бұзушылық 91 анықталған. 91 құқық бұзушылық анықталған. Олар заңды шешім қабылдау үшін экология департаментіне жолданды. Мінеке дәл қазір ортамызға, студияға Амангелді Қалыбек, Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің Түркістан облысы бойынша жетекшісі, қоғам белсендісі келіп қосылып отыр. Қош келдіңіз студиямызға. Жалпы енді осы мәселеге қатысты сіздің пікіріңізді естісек деп едік. Жалпы жер қойнауын заңсыз пайдаланушылар неліктен күн санап артып жатыр? Өте қызықты сұрақ, және өте өзекті сұрақ. Негізгі мәселе бұл жерде мемлекеттік органдар, бақылаушы органдардың жұмысы өз деңгейінде дұрыс атқармауында. Енді айбетпен зерттесе, бірақ мәселе осында болып тұр. Яғни, егер назар аударатын болсаңыздар, бізде облыстағы басты заңсыз жұмыс істеп жатқан карьерлерге қарайтын болсақ, бұл Сауран ауданында өте көп кездеседі, Шардара ауданында, Сайрам ауданында, өзіңіз айтқанда тағы да Ордабасы ауданында. Осы аудандарда, яғни бізге келетін арыз шағымдардың көбісі осы аудандардан келеді. Неге? Өйткені бізде облыста болып жатқан құрылыс нысандары өте көп, өз деңгейінде жақсы жұмыс жүріп жатыр, бірақ көп жағдайда осы заңсыз алынып жатқан, заңсыз карьерден келіп жатқан мәселелер болып жатыр. Бұның басты себебі ақшаның, қаржының ауқымы өте үлкен, соның нәтижесінде жұмыс қызу жүріп жатыр, бақылаушы органдардың тарапынан мобильдік жетіспейді. Яғни, егер назар аударатын болсаңыздар, бақылаушы мемлекеттік органдардың тарапынан бұлардың жұмысы немен шектеледі? Жыл сайынғы берілетін есептермен. Мысалы, скубатура бойынша төлейді деп отырсыз ғой, әр тоннасына, 200 теңге деген сияқты. Сіздер оны қалай есептейсіздер? Осы жерден, мысалы, әр карьердің басында тұрып сіздер есептей аласыздар ма? Ондай мүмкіндіктеріңіз жоқ қой. Сіздер оны кабинеттеріңізде отырып, сіздердің де құзыреттеріңіз өз деңгейінде шектелген. Яғни, егер сіз өз құзыреттеріңізден асыра бір жанашырлық танытып, дұрыс ниетпен деп айтып жатырмын, егер әрекет ететін болсаңыздар, яғни құзыреттен асырған жағдайда өзіңізге басыңыз бәлеге қалай деп тұр. Мәселе осында болып тұр. Егер құзыретті органдардың жұмысын құзыретін арттырып, жұмысын өз деңгейіне қоятын болсақ, мүлдем басқаша болады жұмыс. Яғни мен бұл жерде маған шақырар едім. Яғни кез келген мәселені біз тек қана бір мемлекеттік органның мойнына жүктеп қана қоюдың қажеті жоқ. Яғни олар үлгере алмайды. Бұл жерде мемлекет пен қоғамның тарапынан әріптестік деп айтсақ болатын шығар, бірге жұмыс істеу қажет. Мысалы, экологтар бар, экобелсенділер бар, нағыз облысымызға, табиғатымызға жаны ашитын азаматтар бар. Егер солармен бірге отырып жұмыс істейтін болсақ, бұл жердегі жұмыстың нәтижесі әлдеқайда жақсы болар еді. Біздегі атап айтқан Сауран ауданы, Сайрам, Ордабасы, Шардара аудандарының келіп жатқанда сигналдар азаятын еді өз деңгейінде. Бірақ өкінішке орай әлі өз деңгейінде жүріп жатқан жоқ. Тұрып кетсем болады. Бізде қазір облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес облысымызда жұмыс топ құрылған. Әр ауданда, аудан қалалықтарда жер қойнауын заңсыз пайдаланудың алдын алу бойынша мобильді топтар бар. Біз қазіргі таңда Сауранға да бүкіл аудандарға қоғам белсенділері, алдында ондай болмайды, биыл 24-тен басып қоғам белсенділерін, ауыл ақсақалдарын қосыңдар деп қостырып жатырмыз. Жұмыс топ бар. Біз алгоритм түзіп ол кісілерге ұсынғанбыз. Бұл жұмыс топтың ішінде полиция департаменті, аудандық прокуратура, Арал, Сырдария, инспекция, жаңағы көліктік инспекция,
одан бөлек жер ресурстарын басқару департаменті, бүкіл құзырлы органдармен біз іс-шара бекітіп қойғанбыз. Ол бойынша жұмыстар да жүріп жатыр. Сол сияқты сіздің жаңа айтқаныңызға келсем, өйткені қоғам белсенділері, одан бөлек сол ауылдың, әр ауылдың жаңағыдай, ауылдың адамдары біледі ол не болып жатқанын, қай жерде. Десең біз кабинетте отырып білмейміз оны. Соны қостыртып жатыр. Алдағы уақытта сізбен, мысалы, қай аудан болса да біз айтып тағы да қостыртамыз. Тағы да алдағы уақытта тағы жұмыстар жүргізіледі. Бізде ана мобильный топ бар. Айына екі реттен біздің басқармаға ақпарат беріп отырады. Біз өзімізде чатта бар, группада шығамыз. Жаңа қоғам белсенділерін қосып тұрамыз. Облыста заңсыз жер қойнауын пайдаланудың алдын алу тобымыз бар. Бұл жерде барлық құзырлы органдар отырады. Басқарма басшылары бар. Сол сияқты қазіргі таңда өз шегінде жұмыстар жүріп жатыр негізі жалпы. Иә, демек тек қоғам болып біріксек қана бұндай мәселені шешуге мүмкіндік бар деп отырсыз ғой? Артық қоюдың керегі жоқ, оған келісем мен де. Бір полиция, болмаса бір экология. Иә, экология демекші енді. Заңдарға да өзгеріс енгізу, біз ұсыныс жасап жатырмыз заңдарға. Жылда жасаймыз, бірақ болашағы бір мысал қазіргі таңда 23-те заңға өзгеріс енгізілді. Бұрында заңды карьерлер 500 метрден болатын тұғын. Ауылдың жер шетінен 500 метр, қазір 1000 метрге ауыстырылды. Мысалы, қазіргі ауылдың санитария зонасынан 24-тен бастап 1000 метр алыстықтан беріледі қазіргі таңда. Сол сияқты жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы кодекске біраз өзгерістер енгізілді. Енді сол туралы да егжей-тегжейлі айтып өтейікші. Негізгі өзгерістер қандай? Негізгі өзгерістер жоғарыда енді біреуін атап өттіңіз. Сол сияқты тағы біздер ұсыныстар енгізілген. Алдағы уақытта тағы мысалы айтып өтейін десек, мынау лицензия бізде қолма-қол беріледі. Соны мемлекет госуслуга жағы мемлекет қызметке өткізіп жатырық. Оны 23-ші жылы біз ұсыныс тастадық. Қазіргі таңда жағы е-лицензия арқылы берілетін болады лицензиялар. Жақсы, енді лицензияға қатысты мына бір сауал туындап отыр. Жалпы осы лицензияны алу кезінде қандай да бір жемқорлық тәуекелдер туындауы мүмкін бе? Амангелді мырза, қалай ойлайсыз? Егер ол электронды түрде болатын болса, қиындау. Яғни өйткені адами факторлар ол жерде болмайды. Қазіргі таңда қолма-қол беріліп отыр, иә? Мен толықтай айтып кетейін. Бізде жаңағы сыбайлас жемқорлықтың тәуекелі бар. Бізде жылда ішкі талдау жүргізіледі, оған ұсыныс тастаймыз. Сол ішкі талдаумен ұсыныс тастау арқылы қазіргі таңда Minerals Gov деген программа ашылған. Ол қатты пайдалы қазбалар деген бар. Жаңағы алтын сол бойынша қазір соған кірді электронды форматта. Е-лицензиямен сіз жібереді өтініш иесі. Ешқандай адами фактор болмайды бір-бірімен кездесу. Жаңағы керек-керек құжаттарын енгізеді. Сол кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге лицензияны соған қазіргі таңда ауысу үстінде. Алдағы уақытта жаңағы болып қалады, бірақ қазіргі таңда қолма-қол алынады. Жалпы енді осы лицензияның негізсіз берілген жағдайлары тіркелді ме біздің аймақта? Жоқ, негізсіз берілмеген кетіп. Негізсіз берілген бізде жоқ, сөзін ашық. Бірақ лицензия алмай, басқа біреудің лицензиясымен келісім шарт бойынша істеп отырғандар өте көп. Одан бөлек ешқандай лицензия, ешқандай келісім шартсыз-ақ істеп отырған өзіміздің айтып отырған заңсыз карьерлер, бұлардың саны тіптен көп. Бұл жерде ең сорақысы мына өзен бойлары, су қорғау белдеуі. Осы аймақтарда мына тастарды игеру бойынша жұмыстар өте көп жүріп жатыр. Өкінішке орай оның барлығын қадағалау мүмкін емес. Біз тек қана әр ауылдан сол елді мекендердің азаматтарымен тікелей жұмыс орнату арқылы ғана бұның күшін жоймасақ, бұнымен мына белгілі бір мемлекеттік органның, құзыретті органдардың жұмысымен ғана бұнымен күресу мүмкін емес. Өкінішке орай. Сондықтан да бұл жерде мен қайта-қайта бұл шақырып отырған мәселенің де осында азаматтармен тікелей қарым-қатынасты орнатуымыз керек. Жұмысты сол арқылы жүргізуіміз керек. Не сол кезде барып өз жемісін береді. Бірақ өкінішке орай қазіргі жағдайда осындай болып отыр. Және ең сорақысы мұнда карьерлер жердің қойнауын игеру, өзен бойындағы тастарды игеру бойынша бұл жерде өте криминалды элементтер, топтар өте көп. Сондықтан да көп жағдайда азаматтар бұнымен ашық күресуге де қорқып жатады. Бұл Сауран ауданында да, Шардарада да, басқа аудандарда да азаматтардың келетін ең басты қорқыныш осында. Біз бұны ашық арыз жазуға, ашық айтуға қорқамыз дейді. Нақты қандай мәселелерді айтып жатады келіп жатқан тұрғындар енді?
нақты мәселе бұл жердегі. Қандай залал зардабын көріп жатыр тұрғындар? Өзеннің бойындағы жаңағы тастарды игеру арқылы бізде өздеріңіз білесіздер, мына Түркістан облысында судың тапшылығын жылда біз көріп жатамыз. Бұны біз судың тапшылығымен күресеміз деп жатқанда, бір жағынан осындай карьерлер, өзен бойындағы карьерлерді игеру арқылы судан одан бетер құрып жатыр. Яғни ол судың мына бетінде ғана слойды алып тастағаннан кейін ол су уже почваға сіңіп кетеді. Сондықтан да бұл үлкен зардап бар. Яғни әрине мына кәсіпкерлер өз пайдасын ғана ойлайды. Бұл бизнестің заңы, өз пайдасын ғана ойлайды. Бірақ мына екінші тарапы да бар. Біз өзіміздің елімізге, өзіміздің халқымызға үлкен зардап әкеліп жатырмыз. Жақсы. Айтып кетсем бола ма? Су қорғау белдеуі бойынша бізде 22 жылдан бері мына біз айтып өтсек, бірінші айтып өтсек, Ақсу өзенінің бойында су қорғау белдеуін ауыстырылды. Бұрында 17 жылы 200-ші қаулымен су қорғау белдеуі 35 метр болып бекітілген 2017-те. Соң 2023-те 26 қаңтарда өзгеріс енгізілді. Су қорғау белдеуі 100 метр, аймағы 500 метр. Қазіргі таңда біз Ақсу өзенінің бойынан 9 карьер болған заңда, оны біз тоқтатып жерін қазір рекультивациялап қабылдату барысындамыз. Ақсу өзенінің бойында заңды ешқандай карьерлер жоқ. Одан бөлек Бадам өзенінің бойында қазіргі таңда Бадам өзенінің бойындағы да заңды карьерлердің бәрі су қорғау белдеуіне орналасуына байланысты. Ол Бадам өзенінің бойында да тоқтатылды. Қазіргі таңда табиғи ресурстар басқармасымен былтыр Ақсу өзенінің бойын су қорғау белдеуі жаңартылса, қазіргі таңда Келес, Бадам, Арыс өзенінің су қорғау белдеуі өзгертілуде. Қазір одан бөлек заңды карьерлер, мен айтайын, Арыс, Бадам, Ақсу өзенінде тазартылды. Ал бірақ Келес өзенінің бойында заңсыздықтар бар. Мен сізбен келісемін ол жағын. Келес өзенінің бойында өте көп. Ең қызыл нүкте Келес ауданында. Оны біз бір екі рет бардық та, біз жұмыс істеппен. Азаматтар тарапынан да бұны көрсетіп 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 майда шүйде бір камаз ұстайды, екі камаз ұстайды, онда қолға түспей жатыр. Оны полиция департаменті біледі. Бір жерде қиын тарапы мына мемлекеттік органдар өзінің тәртібі бар, мына әрекет етудің. Ол тәртіпті орындап шыққанша барлығы заңды болу үшін. Мына заңсыз игеріп отырған азаматтар ол жерден басқа жерге локацияны ауыстыра салады. Оны ұстап алу мүмкін емес. Ұстап алғанда көп жағдайда жаңағы үлкен жүк көліктерін ұстап жатады. Бірақ түп көлікті бенефициарын ұстамағаннан кейін одан еш пайда жоқ. Сен оған штраф саласың, техникасын жаңа штраф стоянкаға апарып қамайсың, бірақ ол шығарып алады, жұмысын ары қарай жалғастыра береді. Біз ана түпкілікті негізгі егесін, бенефициарды ұстамағанша бұл тірлік басылмайды. Енді полиция қызметкерінен сұрап көрейікші, осы мәселеде нақты қандай қиындықтар, қандай кедергілер кездесіп жатады? Заңсыз карьер қазушыларды ұстауда нақты қандай проблемалар бар? Негізінде заңсыз жер қойнауын пайдаланушылар көбінесе түнде Келес өзені, басқа да өзендерде жарық шамдарын өшіріп, айналаның барлығына өзінің азаматтарын қойып түсіп жатады. Біз оны барам дегенше дән жақтан айтып, қашып үлгереді. Сол бірегі КамАЗ техникаларды ұстап қамап, айыптұраққа қоямыз. Негізінде түнде дрондармен ұшырсақ та оларды көре алмаймыз. Негізгі өте олар уже әккі болып алған. Түрлі қитұрқы әрекеттерге қолыққа басып жатады ғой. Қолыққа басады, иә. Біз жан жақпен енді көбінесе барамыз деген күннің өзінде де баратын жолдардың барлығын жауып, ал жүреді деген бір жолды ғана ашып қояды да, оның өзіне адамдар жан жақтан бақылауға қояды. Енді жыл басынан бері қанша техника осы заңсыз карьер қазған, қанша техника айыптұраққа қойылды? Және оны ары қарайға жалпы ісі қалай шешіледі? 154 жүк көлігі және де 25 арнайы техника айыптұраққа қойылды. Оларды экология департаментіне материалды жолдаймыз. Олар айыппұлын салып төлеп болғаннан кейін техникаларды шығарамыз айыптұрақтан. Ал егер де бір жылда осы 23 жылғы заңды өзгертуге байланысты екінші рет қайталанатын болса, уже осы техникалар аукционға ойнатылатын болады. Тәркіленетін болады. Сонда яқы енді осы заңсыз карьер қазылып жатқан Шалғай аудан ауылдардың тұрғындарынан келіп жататын шағымдардың бірі
жолдардың бұзылуы, осы ауыр жүк көліктері, құм, қиыршық тас артап, сол жап жақсы жөнделген жолдарды бұзып жатыр деген шағымдармен келіп жатады, е? Жалпы бұл мәселені қалай шешсек болады? Енді арнайы бір жаңағы көлеміне қатысты жүк көлігіне шектеулер қойылған бе еді? Иә, жүк көліктері белгіленген мөлшерден тыс, мынау әсіресе Сайрам, Арыс аудандарында көбінесе тасиды. Карьерлер осы жақта шоғырланғандықтан алыстау нелерге аз-аздан тасыған оларға тиімсіз болады. Соған байланысты олар барынша көбірек тасуға әрекет қылады. Бірақ та полиция қызметкерлері аудан-аудандарда көліктік бақылау инспекция қызметкерлерімен рейд жүргізіліп жатыр күнделікті. Полиция қызметкерлерімен осы уақытқа дейін 55 жүк көліктері айыптұраққа қойылып, оларды көліктік бақылау инспекциясына материал жолданды. Тиісті айыппұлдарын салынды. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі жалғасуда күнделікті. Сонда енді білуімізше, кәсіпкерлерге осы жүк көліктеріндегі құм, қиыршық, жалпы жүктің салмағын өлшейтін арнайы құрылғыны қолдану бекітілген, е? Міндеттелген. Осы жайлы айтып берсеңіз. Бізде лицензияның келісімшарттың шарттарында ол көрсетілмеген, бірақ біз осы әкім тапсырмасына сәйкес 23 жылдан бері жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі таңда Арыс қаласында айналма жол кәсіпкерлік тарапынан айналма жол түсті. Айналма жол жасалып жатыр. Ол айналма жолда бүкіл, мысалы, мынау Арыс қаласында бір жолдың бойында орналасқан бүкіл кен орнында карьерлер. Сол жерден бір жерден таразы, бір жерден жуу құрылғысын орнатып жатыр. Одан бөлек Түркістан облысының жол көліктік басқармасы тарапынан екі жерге сол бірінші Арысқа электронды тараз қойылуда, мемлекет сатып алған оқсулер шығарып, қаражат бөлініп, жаңағы жалғыз карьер емес, бүкіл жол көлік техникалар жаңа тараздан түсіп өтеді. Алдағы уақытта ол қойылып, бір-екі айда шығады ол. Бұл жерде екі, бірінші кәсіпкерлік тарапынан Арыста айналма жол түсіп, таразы жуу қондырғысын қойылып жатыр. Одан бөлек басқарма өкімет тарапынан Арыс қаласында екі жерге қойылып жатыр. Өйткені Қызылорда облысында ол практикада бар, Қызылорда облысында қойылған сондай электронды тараз. Сол секілді қазіргі Арыс қаласынан бастады. Транспортный бізде басқарма, жол көліктік бақылау басқармасы қазір қойылып жатыр. Ол жақсы нәтиже берсе қалған Сайрам, Сауран аудандарына орнықтырады. Сауран ауданында айта кетсек, айналма жол бар ол кісілерде де. Өздері жол істеп алған. Бірақ енді алдағы уақытта оның бәрін заңдастырып, тараз, жаңағыдай жуу мойка дейді ғой, жуу қондырғысын қойып, біздер ұсыныс тастап жатырмыз. Ал бірақ заңды түрде келісімшарттың лицензиясының ережесінде қарастырылмаған, біз оларды міндеттей алмаймыз. Ол тек екі жақты келісіммен болады. Сол секілді біз Арыспен келістік, алдағы уақытта Сайрам, Ордабасы, сол кәсіпкерлермен келісіп, сондай жұмыстар атқарылатын болады. Одан бөлек жаңағыдай таразда қойылатын болады. Ол мәселе жайлап-жайлап шешіліп келатыр. Қазіргі таңда Арыста, мысалы, сіз полиция департаментте біледі, артық салмақпен тасып жатқан көліктер жоқ деуге болады. Өйткені полиция басқармасынан қатаң бақылауға алынды. Өйткені Арыстың жолы, мынау Сарыағаш бағытына жүретін жолы бұзылып кеткендігін, халықтан көп арыз түсті. Ол алдында да сондай болып, сөйтіп қазіргі таңда шешімі тапты. Сондай енді заңсыз карьерлерге қатысты халық тарапынан түсетін шағымдардың бірі сол жаңағы заңсыз карьер қазылған орындарда малдар түсіп кетіп жатыр, е? Осындай мәселе де айтылып жатады. Бұл қаншалықты жиі келеді осындай мәселемен сіздерге, Амангелді мырза? Бұл мәселе бойынша бізге көп келеді деп айта алмаймын, бірен саран. Бірақ бізге жаңағы бұның алдында айтылған сұрақ бойынша өте үлкен бізде жұмыстар атқарылды ма, жолға байланысты. Бұл жерде айта кететін, енді ағамыз дұрыс айтып отыр, бұл келісімшартта бізде көрсетілмейді деді. Расында ол солай. Яғни келісімшартта көрсетілмеген нәрсені сен артық нәрсені талап ете алмайсың. Yeah. Бұл бизнестің құқығын бұзғанмен бірдей. Ал оны бақылайтын құзыретті орган бұл транспорттық инспекция. Ал енді транспорттық инспекция, өзіміз былай айтайықшы, расында біз олардың жұмысын көрдік пе? Сөздің ашығы мен бір рет байқамаппын транспорттық инспекцияның жұмысы. Жамандағандай боламыз ғой, негізі сол кісілердің құзырында. Yeah. Оларда бекітілген, жаңа заңында бар.
атқаруға міндетті олар. Yeah, бірінші олар. Айтып сөзіңіз. Бірақ біз олардың жұмысын көре аламыз ба? Жоқ, мысалы, өткен апта ғана біз мына Қазавтожолмен бірге жолдардың мониторингіне барып қайттық. Ол кісілердің айтып отырған ең басты арыз шағымы да осында да келтір. Үлкен жүк көліктері шамадан тыс жүкті артып алады. Мына жолдың немесіне сай келмейді талаптарына. Онша салмақты көтере алмайды. Есіп тастайды. Ал енді халық бізде дейді жаңағы көп нәрсені біле бермейді осындай моменттерді. Сондықтан да барлық критиканы біз естиміз дейді. Жол сапасы салынған дейді. Біз сапалы саламыз. Барлық технологиялық процесті қадағалай отыр біз салып жатырмыз. Бірақ өкінішке орай транспорттық инспекцияның жұмысын өз деңгейінде дұрыс атқармауының нәтижесінде біз қайта-қайта осындай мәселемен жолғамыз дейді. Бір тараптан халықтың арыз шағымдары бар. Жол үнемі бізде бұзылып жатады. Екінші тараптан сол жолды жөндеуге бұлар енді Астанадан ақша қаражат сұратады. Ол тараптарда неге сендер үнемі қаражат сұрай бересіңдер? Олардың да шағымы бар. Яғни бұл жерде барлық нәрсе келген кезде транспорттық инспекцияның жұмысын дұрыс атқармауында. Менің өзім енді білмеймін енді сіздер қалай екен, бірақ транспорттық инспекциясының жұмысын еш уақытта көрмеппін енді осы уақытқа дейін. Қанша жолдың бойында жүрміз, қанша осы жұмыстармен араласып жүрміз, бірақ осы уақытқа дейін транспорттық инспекциясының жұмысын мен көрген жоқпын. Өкінішке орай. Сен мырза, алып қосарыңыз бар ма екен? Мен айта өтейін, негізі жол көліктік бақылау инспекциясының құзырында деп айта аламын, өйткені ол кісілердің заңда, правилада құзыры бар. Олар бірінші ескертеді жаңа карьер егелерін. Бірінші ескертеді, таразы қойыңыздар, екінші тағы нұсқама береді, сөйтіп сотпен жүктей алады, сотқа беріп жүктеуге болады ол кісілерді, правилада бар. Жалпы 2021-де ол бойынша біз көтергеміз, жылда көтеріп те келе жатыр, бірақ алдағы уақытта нәтиже күтеміз енді ол кісілерден. Біз жұмысшы топта бар, шығып тұр енді олар. Біз әр айда рейдтік іс-шара ұйымдастырады. Бізде кеше осы 4-ші айдың 15-інде бізде облыс әкімі орынбасары көшіріптің төрағалығымен полиция департаменті, инспекциямен бүкіл құзырлы органдармен осы заңсыз жер қойнауын пайдалану бойынша үлкен мәжіліс семинар өтті. Хабарларыңыз бар шығар. Сол семинарда бүкіл тапсырма берілді. Қазіргі таңда сол жұмыс атқарылып жатыр. Облыс әкімі орынбасарының несінде, бақылауында барлығы. Нақты қандай тапсырмалар берілді енді ол жиында? Мысалы, бірінші айта кететін болсақ, жаңа қылмыстық істер бойынша нақты шара қолданған туралы бір ай уақыт берілді. Одан бөлек жаңағы жолдың бұзылуы бойынша көліктік бақылау инспекциясымен біз өзімізде бармыз оған іс-шара, рейдтік іс-шара ұйымдастырып, жаңағы бір жөнге келтіретін жұмыстар бойынша, одан кейін нысаналы мақсат жердің нысаналы мақсатсыз пайдаланып жатқандар бойынша жер қатынастары мен жер ресурстарын басқару департаментіне тапсырма берілді. Қазіргі таңда жұмыстар жүріліп жатыр. Жақсы түсінікті. Енді осы заңсыз карьерлерге қатысты жалпы қанша іс сотқа жолданды жыл басынан бері? Және де қамауға алынып, бас бостандығынан айырылғандар бар ма екен аймақта? Қазіргі таңда 2024 жылдан бастап сотқа жолданғандар қазірге жоқ. Оның бірден бір себебі макшрейдер маманы, жаңағы келтірілген залалды өлшейтін маман Түркістан облысында аз емес, мүлдем жоқ деуге де болады. Оны Алматы облыстардан, Астана қалаларынан алдырып, арнайы сұраныстармен алдырамыз. Оны 1-2 айлап, 3-4 айлап күтеміз. Солардың результатына қарап сотты жолдаймыз. Қазіргі таңда жоқ. 12 іс сотқа дейінгі тергеп тексеру амалда жүргізіліп жатыр. Осы жақында бір 3-4 күн алдын келіп, өлшеп кетті ол кісілер. Сол кісілердің жауабына сай сотқа жолданатын болады қазіргі таңда. Жақсы. Енді жауапсыз болама осы тұста. Негізі сұрақ өте жақсы. Қанша адам сотталып, қанша істі ашылды деген осындай болды ма деген. Бұның себебі, болмауының себебі негізі жаңа мамандардың тапшы болуында бөлек. Тағы үлкен бір фактор бар, енді тасада қалып қоятын. Өзімнің тәжірибемнен бөлісе кететін болсам, нақты детальдарын айтпай қояйын. Мынандай бір мәселе болды. Бір ауданнан бізге хабарласты. Осындай өзеннің бойында заңсыз карьер болып жатыр деп. Бүкіл фото, видео
түсірімдердің барлығын берді. Одан бөлек біз мына аэросъемкамен жасадық. Тағы да я өзеннің бойын толығымен қазып тастаған тастарын шебін деп айтады. Соны алып жатыр. Барлық фактілер бар. Біз оны өз деңгейінде барлық құзырет органдармен жұмыс істеп шығардық. Ең соңында бізге мына қорытынды керек қой, заключениесі. Алар кезде бізге ол жерде барлығы таза, барлығы заңды деген қорытынды берді. Біз айтамыз, бүкіл фактілер тұр, қалайша сен бұлай беріп отырсың десем, оңашаға шығып бұлай деп айтады. Бұл жердің егесі астанда отырған үлкен көкеміздің жері ғой. Егер мен бұны бет беретін болсам, мен де басым екеу емес дейді. Ашығын айтқанда осылай енді. Иә, яғни біздегі облыстағы жағдай осы. Яғни бұл жерде жаңағы мамандардың тапшылығынан емес, сол карьерлердің түпкілікті қожайындары, негізгі ақшаны алып отырған, қаржыны игеріп отырған азаматтар, осы ел басқарып отырған азаматтар өкінішке орай. Сондықтан да бұл жерде мына құзыретті органдардың тарапынан не істей аламын деген әңгімелер жүреді. Жақсы, енді жалпы осы мәселенің жер қойнауын заңсыз пайдаланудың қоршаған ортаға, экологияға тигізетін негізгі зардабы, залалы қандай? Осы туралы айтайықшы. Зардабы, залалы. Я, осылай жалғаса берсе, бұның арты неге оласы мүмкін? Зардабы көп, бірақ экологтар шешеді, біз енді маман емес, біз бірақ былайша қарағанда көп қой зарлы. Мысалы, жерді, мысалы, бірінші жердің бет қабатын құртады. Екінші. Плодоносный почва деп айтады ғой. Өзен, көл, су тартылады. Су тартылады. Көп қой зардабы, залалы көп. Ол ешқандай неғылуға болмайды онымен. Келіспеуге болмайды, келісеміз, зардабы, залалы көп. Оны тоқтату бойынша жұмыстар жаңа атқарылып жатыр ғой енді. Заңға, көп заңға өзгеріс енгізу керек мен ұсынсын. Мысалы 334-ші бап бойынша қылмыстық іске кету үшін 1000 МРФ болатын 21-22 жылдар. Келісесіз ба ғалымжан мырза? 23-те біздер министерствоға жан-жаққа бірігіп, полиция департаментімен бірігіп, қазіргі таң өзгеріс енгізіліп 100 МРФ өзгерді, келісесіз ба ғалымжан? Сондай заңға, көп заңға өзгеріс енгізілу керек. Ұсыныстар айтылып жатыр бірақ. Біраз орындалып жатыр, біраз орындалып жатқан жоқ. Оның бәрімен келісуге болады. Енді жоғарыда мінекей Амангелді мырза айтып өтті ғой, аэроғарыш, яғни космомониторинг арқылы арнайы жаңағы түсірілімдер жасалады деп. Иә, бұл әдіс жалпы осы мәселені шешуге қаншалықты әсер етеді, үлес қосады? Ол түсірілімдер түсіріледі, сотқа барғанда, бірақ ол сотта қысқарып кетеді ғой, өйткені ол доказать ете алмайды онымен. Жаңа мен айтып отыр, ғалымжан мырза айтып отыр, маршридер маманы бізде жоқ деп отырған. Сол маман өзінің лицензиясы бар. Олар да топосъемка істейді, космосъемкамен камеральный дейді, жұмыстары дейді, қанша қазды тереңдікте. Олар да жаңағы немен істейді, ғарыш сапарымен, әртүрлі программалар бар. Бірақ олар лицензиясы бар. Ертең сотқа барғанда ол кісілер дәлелдеп береді. Маман ретінде. Ал бізде ана космосъемка мониторинг, біз 22 жылдар бізде ондай болған. Бізде неде әкімшілікте бізде ситуационный центр дейтін тұғын. Сол кезде бізде оны ситуационный центрді космосъемкпен түсірдік, бірақ ешқандай доказать ете алмадық. Жаңағыдай дәлелдей алмадық. Өйткені түсіреді, сотқа жаңағыдай қылмыстық іске или әкімшілік іске 139 бойынша или 334 бойынша жіберетін болсақ, біз экология арқылы жібереміз ғой. Ешқандай дәлел жоқ, қайтып кетеді ол, өйткені мінекей, иә, заңсыз карьерлермен күресте мәселе шынымен де кедергілер өте көп екен. Иә, мінекей Амангелді мырза айтып өтті, иә, астанада отырған үлкен лауазымды қызметте отырған кісілер, азаматтар тосқауыл болса, енді екіншіден мінекей арнайы мамандар да тапшылығы бар екен. Жалпы енді өз тараптарыңыздан Амангелді мырза, заңға тағы да қандай ұсыныстар енгізер едіңіз өз басыңыз? Заңға ұсыныстар енгізуден бірінші біз бар заңның мүмкіндіктерін дұрыс пайдаланып үйренуіміз керек. Бізде проблема мына заңның әлсіздігінде немесе жұмсақтығында емес қой. Иә, бар заңды да заңды өз аясында жүзеге асыра алмай отырмыз. Мәселе осында. Заңда әрине біз қаншалықты қатаңдатсақ та, қанша күшейтсек те, бірақ егер ол заң орындалмайтын болса, оны күшейткеннен не пайда? Яғни біз мына құзыретті органдардың тарапынан біз нақты талап ете алуымыз керек. Айналайын, міне заңның талабы, міне орында. Егер орындамасаң, орнын босат деген секілді.
проблема заңның орындалмауында. Яғни бұл жерде мен өз басым қай салада болса да мына заңның қатаңдатқанынан өз басым қарсымын. Яғни кез келген салада мына заң жұмсақ болсын, бірақ істелінсін. Бізде мына айтады ғой, правовой нигилизм деп, құқықтық нигилизм деп айтады. Яғни құқық бар, бірақ өз әлемімен өмір сүреді. Біз мына құқықтың рамкасынан тыс әлемде өмір сүріп жатырмыз. Өкінішке орай. Жақсы, түсінікті. Енді заңсыз берілген кен орындарын мемлекет меншігіне қайтару мәселесі де бар, иә? Жалпы өткен жыл болсын, жыл басынан бері болсын, қанша кен орны мемлекет меншігіне қайтарылды? Жалпы бұл процесс қалай жүзеге асырылады? Бізде айтып өтейін, заңсыз берілген кен орындары жоқ. Ал бірақ бізде заңсыз сол заңды берілген кен орындарының өзі жаңағы өз жұмысын асыра пайдаланып өзі несінен асып кеткендері бар. Бұл жерде шамалы дұрыстау жүру керек сияқты. Мына заңсыз кен орындары емес, мына өз мақсатында пайдаланбай, яғни мақсатсыз пайдаланып, яғни ауыл шаруашылығына алынған жерлер, бірақ карьер ретінде пайдаланады. Осы ең біздегі. Сонымен бәрін түсіндіріп айтып өтейін, бізде қазіргі таңда 23-тің басынан осы ненің 24-тің осы бүгінгі күнге 5-ші айға дейін 16 кен орны тоқтатылды мерзімнен бұрын. Оның 7-і уақытша тоқтатылды, 9-ы толық кері қайтарылды. Сол 9 кері қайтарылғанның қазіргі таңда жері шатаспасам 4-і өз еркімен қайтарды. Рекультивация біз қазір қабылдау. Үйткен карьер тоқтатқаннан кейін 8 ай уақыт береміз біз. 8 ай уақытта ол қалпына келтіру жұмыстарын. Бірінші 3 ай уақыт береміз. 3 ай уақытта бүкіл техникасын, бүкіл жаңағы заводтың жаңағы дробилка дейді, соның бәрін алып шығады. И одан ары қарап та 5 ай уақытта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізеді. Ашығын айтайын, бұл жерде ешкім негізі қалпына келтіріп жатқан жоқ. Біз сотпен міндеттеп жатырмыз оны. Өйткені ол қалпына келтірмеді. Қазіргі таңда 4-ші сотпен міндеттеліп кері қайтарылып жатыр. Одан бөлек тағы бір 5-ші неге сот орындаушыларына өтіп атқару парағы өтті, оны бақылап отыр. Тек сотпен міндеттеп ана қайтарып отыр. Оны ешқандай жасыратын еш нәрсе жоқ. Қайтарасыз да, бірақ мына қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бізде қараңыз, мен айтып өтейін тағы. Бізде ол қалпына келтіру план рекультивация дейді. Жерді қалпына жою жоспарын келтіру дейді. Сол бойынша құзырлы органдар келісіледі. Экология мен қауіпсіздік департаменті, өнеркәсіп және қауіпсіздік. Сол департаментте қанша жер қалай істелінетінін өздері көрсетілген план рекультивацияда. Сол арқылы біздер экология, геология комитетінің, министерствоның приказы бар, 321 дейді шатаспасам. Сол приказ бойынша құзырлы органдармен зерделеу актісін түзет, комиссия құрылады. Өз тәртібімен жүріп жатыр ғой. Бірақ сіздер қалпына келтірген объектілердің тізімін бере аласыздар ма, адрестерімен? Біз барып тексеріп көрейік. Расында ол қалпына келтірді ме, әлде жоқ па? Сол берейік. Жалпы, иә. Бізде бүгін мысалы біз кеш былтырғы осы тоқтатылғандар бүгін біздің мамандар барып қабыл, мысалы айта кетейін да, қабылдау екі кен орындығын қабылдауы кетті, біреуі қайтарылмады, өйткені қалпына келтірілмеді. Ондайдан моменттер бар бізде. Жаңағы актіні қалпына келтірілмеді деп тағы уақыт береміз. Екіншісі қабылданды, сол сияқты бізде жұмыстар жүр. Мен сізге берейін. Енді полиция департаменті тарапынан осы заңсыз жер қойнауын пайдаланушыларға қатысты жалпы тексеру, мониторинг, бақылау жұмыстары қалай жүргізіледі және қаншалықты жиі жүргізіледі бұндай іс-шаралар? Бізде Түркістан облысы бойынша қалалық, аудандық полиция қызметкерлерімен күнделікті жүргізіледі. Олардың арнайы топ құрылған аудандарда. Біз облыстан бөлек тексереміз, аудандар өздері бөлек. Күндізгісін күндіз, түндегісін түнде, қазіргі таңда мобильдік топтар тексеріп жүр. Негізінде осы заңды карьерлерді толықтай кіріп тексеруге құқығымыз жоқ. Заңсыз әрекет істеп жатқандарды барынша тексеріп анықтап жатырмыз. Жалпы енді осы заңсыз жер қойнауын пайдаланғандар тарапынан қоршаған ортаға келтірілген залал сомасы есептеле ме екен жалпы? Жыл басынан бері қанша сомаға залал келтірілді енді? Айта кетейін, біздің заңды кен орындар бойынша жаңа айтып өттім ғой сізге, 63 кен орнынан кемшілік анықталып экология департаментіне есептелді, 2,5 миллиард шығын келтірген.
Енді бұл шығында олар өте ме, енді қалай өтеледі? Сотпен, сотқа беріп өтетеміз, өз еркімен медиацияға келіп атырық, 1 миллион, 2 миллион шыққан кемшіліктер өз еркімен төліп атыр, мемлекетке, жерін, міндетке алып атыр, қалпына келтіруге. Біз заңды карьерлер бойынша шығындарды өте өткізіп атырық. Сотпен, экономикалық сотқа біз өзіміз беріп атырық. Негізі жалпы оны біз 139 бойынша экология департаментіне жіберуіміз керек. Біз оны экология департаментіне 139 бап бойынша жібердік. Көбісі 334-ке тартып атырып, бірақ қылмыстық іске. Біз келісім шарттың бір жағы болып беріп атырық негізі. Ол сіздер анықтаған заң бұзушылықтар осы жылы анықталғандар ма, әлде өткен жылы ма? 23-тің аяғында. Біз осы жылға өтті. 23-тің аяғында анықталды да, сөйтіп біз оны экология департаментіне жібердік. Залал сомасын айта аласыз ба? 2,5 миллиард. 2,5 миллиард. Одан бөлек бізде 24-тің басында Қазақстан Республикасының бас прокурорының қаулысы шықты. Прокурор сөзге. Әрбір кәсіпкерге уақыт беру. Бізде шатаспасам 24-тің 2-ші айында өтті прокуратурамен бірлесіп. Жаңағы кәсіпкерлерінде құқығын қорғау керек қой бұл жерде. Жаңағы бет алды. Соқсап. Расында айтқанда, біз үнемі осы кәсіпкерлердің құқығын қорғауды бірінші кезекке қоямыз, бірақ екінші тараптан біз табиғатымызды құртып жатырмыз. Табиғат менің ойымша кәсіпкерліктен әлдеқайда жоғары тұру керек сияқты. Бірақ өкінішке орай, барлық уақытта бізде кез келген мәселен қозғасаң, айтады кәсіпкерлердің құқығын бұзып жатырмыз деп. Айналайын, кәсіпкерлердің өздері егер заң бұзып жататын болса, неге біз оны жауапкершілікке тарта алмаймыз? Мен соны толықтырып кетсем, біз сол 63 кемшілік бойынша бүкіл жер қойнауын пайдаланушыларды шақырдық, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, прокуратурамен бірігіп, облыстық мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурамен бірлесіп, 3 ай уақыт бердік ол кісілерге тағы да. Және прокурорлық сүзге деп қаулы шықты, сол 3 ай уақыттың ішінде біразы өзінің міндеттемесін алды төліп, қалғандарын сотқа беріп атыр, алда уақытта тағы айтамыз. Жақсы, енді бізге берілген эфир уақыты өз мәресіне келді. Енді қысқа нұсқа қорытынды сөз айтып өтсек, мәселені қайтсек шешеміз енді. Алдағы жоспарларыңызбен бөлісеңіздер. Біз енді өз тарапымыздан облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес, бізде жұмыс топ құрылған, жаңа алдын ала айта кеттім ғой. Біздің барлық неміз сол жұмыс топпен, құзырлы мекемелермен рейдтік іс-шараны аптасына екі реттен шығудан бекітіп қойғанбыз әр ауданға. Жаңа алгоритм беріп, іс-шара жоспары бекітіліп, сол бойынша қадағалап, сол бойы күресеміз құзырлы органдармен бірігіп. Жаңағыда мына қоғам белсенді мына кісі айтып отыр ғой, бірігіп жұмыс істейміз, біз бірігіп жұмыс істеуге дайынбыз. Жаңа әр ауданға, мобильді топтарға қоғам белсенділерін, ауыл ақсақалдарын қосуға да дайынбыз. Аманаттан қосып жатыр, мысалы Сауран ауданына партиядан барлығынан қосып бірге жұмыс істеуге дайынбыз біз. Жалпы енді өткен жылдармен қарағанда проблеманың азаю бір көрсеткіші бар ма екен? Мен өзім бар деп есептеймін, өйткені бізде арыз шағым азайды. Мысалы заңсыз жер қойнауы болса, бізге енді лицензия беретін басқарма болса, бізге түседі. Біздің құзырымызда болмаса да. Бірақ біз оны бізге емес деп қайтармай, барынша жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы жылда 100 жыл аяғына дейін есеп береміз ғой біз. Мысалы өтініш 100-150 түссе, мысалы 23-те 70-ке де жетпейді жаңағы өтініш арыз шағымдар. Мен 30% өз немен 30%-ға азайды деп өз есебіміз ғой, енді азайып арыз шағым азайды. Жаңа су қорғау белдеулерін тоқтатты мысалы. Айта кетсек бар енді. Жақсы. Қорытынды сөз ғой бұл. Әрине мына ағамыздың айтып отырғанда мына жұмысшы топ құрып сол бойынша мына өз тәртібімен жұмыстары атқарылып жатыр дегенде қолдаймын. Және біздің тарапымыздан да егер қандай да бір көмек керек болатын болса, жұмысшы тобының аясында мүмкін ол жұмысшы топқа кіру керек болатын болса, біз әрдайым дайынбыз қоғамдық ұйым ретінде. Ал енді жалпы мына проблемаға қарайтын болсақ, негізі мына заңсыз карьерлерге байланысты айтатын кезде біз үнемі бұл қоршаған ортаның немесе табиғаттың бір проблемасы ретінде қарастырамыз. Бірақ менің ойымша бұл табиғаттың проблемасы емес, қоршаған ортаның проблемасы емес. Бұл ана өмірдің жаңа формасы, жаңа бір биосфера сол жерде бір әрекет етіп, табиғатқа ешқандай зиян тиіп жатқан жоқ. Проблема бізге. Адаммен проблема болады. Зауал тигізіп жатқан адам. Біз ана
егер ол проблеманы болашақта келесек ұрпақтың проблемасы бұнда үлкен болмасын десек, демесек, біз қазірден басып күресіміз керек. Өйткен біз табиғат үшін күресіп жатқан жоқ, біз өзіміз үшін күресіп жатырмыз. Проблема бізде. Келісеміз. Иә. Жақсы. Ғалымжан мырза, айтарыңыз болса? Алдағы уақытта барынша осы жұмыс топтар жұмыс атқарып отырмыз, әлі де атқарамыз. Алдыңғы жылмен, одан алдыңғы жылмен салыстырғанда қазір бізде азайды, 30%-іміз, 30%-тен де көп азайды деуге болады. Қазіргі таңда бұл халықтан кеп түсетін арыз шағымның азаюы және де осы рейдтік іс-шара барысындағы анықталған фактілерге байланысты солай деуге болады толықтай. Алдағы уақытта барында жұмыс атқарамыз, анықтаймыз. Иә, жұмыс істеліп жатыр, нәтиже бар, керемет. Ал мен өз кезегімде енді бүгінгі тақырыбымызға орай QR-код арқылы жүргізілген сауалнаманың қорытындысын айтып өтсем, иә, бүгінгі тақырыпқа орай біздің көрермен карьерлерді заңсыз игеруді тоқтатуға бола ма деген сауалға көрерменнің 60% иә деп жауап берсе, 40% жоқ деп жауап берген екен. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескен шаманыз сау болыңыздар.